Akidası bozuk adamın amaldarı da bozuk bulak. Ой, я. Сондықтан біз бірінші ақиқадан ақиданы түзеуіміз керек. Яғни абай айтып отыр ғой, егер сенің дей, сен дей, құр иманның жеті шартына сенгеннен пайда жоқ дейді. Иман пайда, пайдаланды десең пайда бер. Пайданы қалай алуды білу керек дейді. Ол қайда қалай пайдаланамыз дейді. Алланың 99 көркем есімін жатта, олар бойыңа сіңір және өз халіңше өзінің әрекеттеріңді ұқсатуға тырыс дейді. Керемет қой. Сегіз субуджи сипаты бар. Алла Тағала оны бәрі сенің бойыңа берген зәррәді. Енді оны үлкейтіп, зорайтып, оны рәуәж таптыр, гүлдендірмек әр пенденің өзінің ежиқатымен болады дейді. Сол сегіз зәрә сипатын Алланың ұлық сегіз жолына сал дейді. Ол солай ғана зораяды дейді. Сонда мәшһүр сұхбатымыз қорытындылайды. Құдайдың құдіреті адам арқылы көрінеді дейді. Müslümançılık neyin bu adı degen bir aytatın nesi var değil mi sonra? Sonda Müslümançılık neyin bu adı degen kezde Maşrusu Batamız dedi Müslümançılık neyin bu adı dedi. Müslümançılık dedi. Vağdağa obalın bu adı dedi. Vağdağa. Yani biz Elmisak'ta Allah Tağala Ali 18 bin kalanı jaratpaydı. Ruhlar jaratpaydı. En alğaşkı adamzatın ruhunun belinen de kişkenden de sen o. Содан сұрады дейді ғой аласта би роббикум рабың кім дегенде құлу бәля деп айтты рабың сен сөйтіп адамзаттың алғашқы рухы мен алланың алдында не жасалды дейді уәде байланысты әлмисақ уәдесі сөз сонда біз мұсылмандық не болады дегенде уәдеге берік болуы болады уәдеге опал уағдаға опал болу дейді опа деген сөздің мағынасы арабтың аударғанда айтқан сөзіне адалдық екен айтқан сөзіне тұратын адамды қазақ опал дейді дегенде айтқан сөзіне тұрмайтын опасыз дейді екен. Сонда мұсылмандықтың бас жаты не айтқан сөзінде тұру. Аллаға сөз бердің бе? Адамның адамға берген сөзінде орында. Неге? Өйткені Құдайдың құдіреті, Құдайдың нұры адам арқылы келеді саған. Түсінесіз бе? Кез келген алдына келген адам ол Құдайдың нұры бар оның бойында. Сен Аллаға уәде бердің бе? Адамға да берген уәдеңді орында. Кез келген алдына келген адам ол Құдайдың адамы. Неге? Оның жанында Құдайдың нұры бар. Мұсылманшы сумен болады дейді. Негізі пайда мен зиян таласып келгенде зиянға өзің қалып пайданы өзгеге беру болады дейді. Мұсылманшы. Мысалы сізге киттен апа екі шуба келді. Біреу 1000 доллардікі, біреу 100 доллардікі. Өзіңіз қайсысын алып қаласыз? Қымбаттысын. Ғана көрдіңіз бе? Өйтуге болмайды дейсіз. 100 доллардікі өзіңізге алып қалып 1000 доллардікін беру өзіңіз. Иә. Сонда мұсылман боласыз дейді. Неге? Өйткені нәпсің зардап шекпей мұсылман болмайсың. Қазақ айтады, пайда қайда? Пайда зиянның әр жағында дейді. Нәпсің зиян шекпей мұсылман болмайсың деп отыр. Үшіншісі, барлық адам баласын, адамзат баласын, адам ата хауадан туды деп, барлық дос бауыр көрмей болады дейді. Тіліне, нәсіліне, ұлтына бөлместен. Төртіншісі, артығым болса бөлісіп, кемім болса кесіп, азығым болса бөлісіп, кем-кетікке жарлық жақпай көмектесіп, сахуаттылықпен болады дейді. Сахи деген сөз бар арабында. Сахуат дейді. Жомарттықпен болады. Бесінші, жалпы адамға пайдалы болумен болады дейді. Пайдалы болумен. Әйтпесе, құр намаз оқумен, құр ораза ұстаумен, домалақ-домалақ тастар жіпке дізіп санаумен мұсылманшылық болмайды дейді. Сонда Махамбет айтады ғой. Күннен ару нәрсе жоқ. Күндіз барда түнде жоқ. Айдан ару нәрсе жоқ. Түнде барда күндіз жоқ. Мұсылманшылық кімде жоқ? Тілде барда ділде жоқ дейді. Мұсылманшылық тілде барда ділде жоқ. Ділдегі, яғни көңілдегі мұсылманшылық жаңағы айтылған нәрселер болады. Уәдеде тұру, өзгеге жаңағыдай пайдасын өзгеге беру, бүкіл адамзатты бөлмеу, пайдалы болу, жомарттық осының бәрі ауыздағы иманымыз жүрекке түскен кезде, ділімізге түскен кезде ғана болатын сипаттар екен ғой. Қайда ол? Жай жол емес, қазулы жолдар.
Ulan kömülüm bitir şimdi. Ya sabitin salgancı oldu. Ha, Süleyman Bahrangani, Hakim Ata, Sofallah Yer, Bukhar Jau, Maylı Koja. Bugün kazılıp jatır koy, o kömülmeydi, söz mü? Kalanışa kömülsü geldi o sabitinle. Kömülmeydi. Ülken o kazılıp kalan, ne gibi? Ülken o energiası küştü boğan, hakikat yolunda boğan adamın yolu kazılıp kalan. Sonunda adamın ardında kan ızbasarı boğadı eken. Al sen ömürden ötüp etsen, ızın tübülü, esin de kalmasa, sen kaj yerinde basat ardında adam. Эз басар бул үчүн сен эзин болуп койбуш. Бул неге не үчүн келдин сен? Сонда сол эз басар. Сонда бул дүйнөгө не үчүн келдин деген шакарым айтады го. Бул суроого жооп берүү үчүн шын деген кудай го. Шын кудай сонда шакарым айтат. Шындан өзү кудай жок дейт. Акыйдабыз бектип отур. Biz misalı şındıktı izleyemiz o. Sonunda biz Kuday izleyip ekemiz mi şındıktı? Şındığını ayçı, Kudayşılığını ayçı diyeyim. Bırak söz Kazak'ta biz. Biz şındıktı izleyemiz. Ne yetkiyorum? Canımız şındıktan yaratılmam. Söz mü? Şındıklı. Ne mukalama oturamız biz? Şın ayçı, şındığını ayçı, şındosun ba, şın ayttın ba deyip yaptı. Sonunda da Kuday deyip şın bu. Sonunda şakarım ayttı. Şından özgü Kuday yok. Anık Kuday, şın Kuday. Okpaya kalanma alan bu. Şın bulmasa kim Kuday deyip. Сөйтіп бекітіп алады да арқа жалғастырады. Шынды білмек болсаң егер ең әуелі жанды біл. Ең керекті үш сұрақпен жан құлағын бұрап қой. Келдім қайдан, қайтсем пайдам, өлген соң не болады. Жан деген мен ақыл айнам жоғалама сол үшін ақ дейді. Сонда Құдайды танимын деген адам жанын тану керек. Өзің жаныңды Құдайды аспаннан іздейді өлер дейді. Kuday da aspandan izlemiyor, Kuday senin canında tur deydi. Burun Kazak'ın aksakalları bir öğün rencegen de aydı ki, ol zaman özünü tanımaydı. Özgeni kaydım tanıydı. Sonda, can üç durakka cevap bir görüyor ki, canını tanım için. Keldim paydan, çoğu edim Kuday'dan geldim, Kuday'a kaydım. Kaydısın paydan, o sırada niye gülgen canının paydası niye? Canın ne için geldi? Canın özünün azığına alıp için geldi. La ilahe illallah imanınız, imanından büyürsün cihanınız dedi o. Sonunda la ilahe illallah'da payda var. Bilmeyen adamda ne ile var. Cugun, yolun alıs, cugun ağır, azıgında kamda bol deydi. Sonunda Cahay Karapayim Kazak'ın əjesi, biz terbeti oturup aytadı eken olsun. Akhidan aytadı eken. Sonunda ne, yolun azıq, azıq, azıq degen ne, canın ne üçün geldi? Sen paydandı bil. Sonunda Kazak aytadı o. Қатын қалса байта бар, бала қалса малта бар, шырылдаған шыбынжан қайда барып жайта бар дейді. Міне осы үш сұрақты қоймайынша адам өз жанын танымайды. Жанын танымадың ба, оны Аллаһ да танымайсың дейді.